Достар, бүгін мен де сіздермен өте қызық сериал, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Уже бұл қандай сериал екенін көре қойған шығарсыздар. Жатақхана, иә, достар. Кейбіреу айтып жатыр, жоғалған қыз, құрбылар, су перілері деген түсірші деп жатыр. Мен өзім баяғыдан ойлап жүргенмін, бай отбасы или бір жатақхана түсіремін деп, сөйтіп көп ойлап жатақхана түсіретін болдым. Ренжімеңіздер, енді келесі жолы сіздердің айтқандарыңызды түсіретін боламын. Енді бастамай тұрып тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар, біз бастаймыз. Так, бізге осы жатақхана ма екен? Так, так, адресі осы сияқты еді, по-моему, осы. Жарайды, енді барайын. Мәші күшті екен, маған қатты ұнады. Кеттім, кіріп көріп шығайын. Такс. Мә, не деген күшті. О, мына жақта жаттығатын жер бар екен. Мына вообще күшті бөлме ғой. Сонда бізге 3 қыз келе ма? Жарайды, онда мен заттарымды орналастырып, барып отырайын, киімді ауыстырып. Такс, болды. Енді мен заттарымды қойып болдым. Енді мен барып қыздарды күтейін. Такс, бізге примерно осы жатақхана сияқты. Ал кіріп көрейін. Мұнда менен басқа бір қыз бар ма екен? Что-то шығып жатыр. Заттарын да қойып қойыпты. Адам шошыттың ғой. Мен де шошып кеттім. Жарайды. Атың кім? Менің атым Жасмин. Менің атым Диана. Танысқаныма қуаныштымын. Енді қазір тағы да бір қыз келе ма? Иә, келу керек сияқты ғой. Жарайды, сен барып киіміңді орналастырып нете бер. Аха, жарайды. Қатты қуаныштымын осындай жатақхана келгенімне. Енді мен қазір киімімді ауыстырып, тарағымды мында қояйын. Кремімді, ал ваннаға арналған заттарды оны потом қоямын. Ой, такс. Слай. Енді ваннаға арналған заттарымды апарып қойып келейін. Такс, болдым. Енді шашымды тарап алайын. Және Диана, иә, не болды? Сен осы жатақханада қанша күн боласың? Ой, осы жатақханада мен көп күн боламын. Почти үйім десе де болады. Иә, мен де көп күн боламын. Иә. Уф, әрең жеттім ғой. Үстім бәрі шаршам болып кетті. Бізге осы жатақхана ма екен? Уа, денеген күшті. Мына жаққа біреу заттарын қойыпты. По-моему, ну, біреу келген. О, привет. О, қыздар, қалайсыңдар? Жақсы, жақсы. Сенің атың кім? Иә, атың кім? Менің атым Камила. Танысқанымызға қуаныштымыз. Танысқанымызға қуаныштымыз. Иә. Мен де. Бөлме қаяқта? Жүр, ана жақта. Жарайды, рахмет, өзім бара саламын. Так, не деген күшті жатақхана мынау. Прям маған қатты ұнады. Так, мында басқа қыздың мында. Сонда мен астына қоям ба? Жарайды енді. Так, менің киімдерім. Так, сумочкам. Так, мына киіп алайыншы, үстім что-то не болып кетті. Так, тарағым. Мынаның ішінде тұра берсін. Кремім. Жарайды, мынаның ішінде тұра берсін тоже, мынау да. Так, қазір мыналарды өзімнің неме қоямын. Ваннаға барып қоямын. Так, мына киімім и мына киім. И болды. Всё, бәрі дайын сияқты. Енді мен оларды қойып келейін. Так, менің затым үстіде тұрсыншы. Бәрінен ерекше болып. Так. Енді мен болдым. А, қыздар, енді кім тамақ пісіреді? Мен пісіре алам, мен де. Мен пісіре алмаймын. Онда мен мұнда отырайын, сендер барып тамақ пісіре салыңдаршы. Давайте кезекпен пісіреміз. Бүгін бірінші мен пісіремін. Екінші Диана. А, қыздар, айтпақшы, сендерді мен аттарымды таныспаппын ғой. А, менің атым Диана, Жасмин. Онда бірінші күні мен, екінші Диана, үшінші Камила, сен пісіресің. Жарайды, онда менде рецепттер бар, панкейк сондай пісіре аламын. Тәттілер пісіре аламын. Жарайды, онда тәттілер пісіре алсаң, мен барып тамақ пісірейін. Кел, екеуміз әңгімелесейік. Иә. Такс. Не? Продукты бітіп қапты. Қыздар, иә, не болды, айта бер. Бүгін продукты бітіп қапты, кім алып келеді? Мен алып келе салайыншы. Мен білемін продукты не керек екенін. Жарайды, оны сен алып кел, мен барып нете берейін. Стол жасай берейін. Жарайды. Қойшы, мен жалғыз отырғанша барып боянбаймын ба оданша? Такс. И вот. Уф, шаршап кеттім ғой мынаны көтеремін деп. Қыздар, мен келдім. Ой, Диана, әкел ауыр. Ой, рахмет. Оқасы жоқ. Жарайды, енді мен бара берейін. Иә, мен тамақ істеп беремін, сен бара бер. Ал міне тамақ дайын болды. Қыздар, жүріңдер, тамақ ішеміз. Ой, бүгін қандай тамақ болады екен, барайын құрсын. Айғырлап шақырып жатыр ғой. Диана, жүр. Иә, иә, бара жатырмын. Иә, келдік. Міне осындай тамақ жасадым. Иісі күшті шығып тұр ғой. Иә. Жарайды, онда ас болсын, жейік. Не деген дәмдісін-ай. Онда ыдысты мен жуа салайын. Жарайды. Такс. Ой, қыздар, түн болыпты, кеттік ұйықтайық. Иә. Менің қатты ұйқым келіп кетті ғой. Кім мұнда, кім қайда жатады? Мен үстіге жатамын, онда мен астыға. Жарайды, онда мен Диананың қасына жатамын. Камила, қайырлы түн. Қайырлы түн. Такс, бәріңе қайырлы түн. Достар, бірінші бөлім ұнаса, екінші бөлім күтіңіздер және маған подписаться етіп тіркелуді ұмытпаңыздар. Осымен біздің бірінші сериясы бітті, екінші сериясын күтіңіздер. Всем пока.